Рамазан құлшылық айы. Шариғатта балиғат жастан асқандар мен науқастарға және жүкті әйелдерден өзге адамдардың барлығына ораза ұстау парыз етілген. Бұл жылғы ораза 29 күннен тұрады. Бір садақаның құны 200 теңгені құрайды. 6 күні таң уақытында Құдай қаласа 4-тен 3 күткенге дейін ішіп жеп ауызды бекіту керек. Алла нәсіп етсе. 6 күні кешке бірінші ауызды шарымыз 8-ден 55 кеткенде құрметті жақсылар. Иншалла мына сәрейліктің кезіндегі жаңағы ауыз ашуымыз, ауыз бекітуімізде бір 5-6 минут немесе 10 минут бұрын бекітіп, әрі жаңа ауыз шайғаныңыз бар, жұтынатыныңыз бар, басқасы бар, әйтеуір күмәнді деген нәрселердің барлығынан бір ада болып ауыз бекітудің мүмкіндігі туады. Сондықтан да кішкене одан бір 5-10 минут ілгерірек ниет етіп бастағандарыңыз дұрыс болады. Рамазан дұға тілектердің қабыл болатын айы. Бұл айда Аллаһтан кешірім тілеп Меккеге жол тартатын адамдардың да қарасы көбейеді. Осыған орай Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мен Сауд Арабиясы келісім жасап 3000 квота бөліп отыр. Қажылыққа Астана, Алматы, Шымкент қалаларынан Мадинаға ұшақпен тікелей ұшуға болады. Облыстық мешітте және аудандық орталық мешіттерде қажылыққа дайындық курстарын ұйымдастыруды қолға алып отырмыз. Бұрын білесіздер, қажыларымыз барады, көп білмейтін. Сондықтан биыл өте қатты назарға алып отырмыз. Қажыларды, үміткерлерімізді алдын ала дайындап, үйретіп, пысықтап, ережелермен таныстырып барып, қажылыққа жіберуді қолға алып отырмыз. Сондықтан азаматтарымызға айтатынымыз, осы сәттерден бастап келіп, орталық мешітке келіп, бізбен хабарласып, осы нәрсеге ниет етсеңіздер болады. Айлардың султаны болып саналатын Рамазанда баршамыздың тілеген дұға тілектеріміз қабыл болсын. Жазира Күзембаева, Қанат Ноғайбай, Нар Ньюс.